Түркістан облыстық ассамблея жанындағы құрылым мүшелері мен Түркістан облыс әкімінің орынбасары Оласбек Сәдібеков елбасы жолдауын талқылау үшін мәжіліс өткізді. Жиында елбасы жолдауында көтерілген білім мен денсаулық сақтау салалары, өнеркәсіпті дамыту, халықтың әл-ауқатын арттыру тақырыптары қозғалды. Жиынға Түркістан облыс әкімінің орынбасары Оласбек Сәдібеков, этномәдени бірлестіктердің төрағалары, облыстық ассамблея жанындағы қоғамдық келісім кеңесінің топ мүшелері қатысты. Жиынды Түркістан облыс әкімінің орынбасары Оласбек Сәдібеков жолдауға деген көзқарасымен бастады. Оның айтуынша, елбасы әрбір жолдауында міндетті түрде әлеуметтік салаға назар аударады. Әлеуметтік сала кім? Әлеуметтік сала мұғалім, әлеуметтік сала денсаулық саласының қызметкерлері, әлеуметтік сала біздің зейнеткерлеріміз, әлеуметтік сала мынау тұрмысы төмен азаматтар, әлеуметтік сала мүмкіндігі шектеулі азаматтар. Мына осы азаматтарды бірінші кезекте мемлекеттен тиісті қаржының қаралып отыратындығын біртіндеп олардың айлық жалақысының біртіндеп өсіп отыратындығын айтып солай деп отырады. Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің профессоры Нигматжан Альметов биылғы жолдауды өте маңызды деп есептейді. Жолдаудың негізгі маңыздылығы, мысалы, халықтың әл-ауқатын жақсарту мәселесін елбасы әрқашан да қойып келген. Кешегі көктемдегі мына 5 әлеуметтік бастамада соның жалғасы деп айтуға болады. Дегенмен әлеуметтік халықтың әл-ауқатын жақсарту мәселесі жан-жақты көрініс тапқан мына жолдауда. Жан-жақты көрініс тапқанда, мысалы, нақтылы қашан не істелінеді, қандай механизм істелінеді, мерзімімен, цифрасымен анықталған. Сондай ақ елбасының келер жылды жастар жылы деп ұсынуы болашақта биік белестерді бағындыруға жол тартады деп санайды мәжіліске қатысқан көпшілік қауым. Жастардың мәдени, саяси, экономикалық тұрғыда дамитын жыл деп есептеймін. Себебі басты мәселе жастарды сапалы білім алу, сапалы жұмыс орындарын табу және баспана мәселесі. Енді білесіздер, бұл қазіргі таңда жастар барлығына еңбек керек, баспана алу үшін де, білім алу үшін де ол бірден келетін сәт емес. Білесіздер ме, 2019 жыл өте қызықты жыл болмақ. Жастардың сауатты болуы үшін біз үлкендер олармен бірге қаз-қатар жұмыс жасауымыз керек. Оларға дұрыс бағыт көрсетіп қана қоймай, сонда ғана олардың айтары өз ойлары болады. Жиын соңында ассамблея мүшелері жолдауда тапсырылған мақсат міндеттерді алдағы уақытта жүзеге асырылатын жұмыстар мен жоспарларды қорытындылап аяқтады. Гүлдана Бекбаева, Нұркен Жаубиев, Нар Ньюс.